Excel grade 8 page 11. 8-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 11-ші бетін өтетін боламыз. Exercise 3. 3-ші жаттығу. Read the text again. For questions 1-3, choose the correct answer A, B or C. 10-ші беттегі мәтінді оқып, 1 мен 3 аралығындағы сұрақтарға А, Б, С дұрыс вариантын қой. 1. What was the result of the 1999 earthquake in Turkey? 1999 жылғы Түркиядағы жер сілкінісінің нәтижесі қандай болды? Жауабы A болады. Thousands of people died. Мыңдаған адам қайтыс болды. 2. Why did Мензер Пехлеван work hard? Не себепті Мензер Пехлеван қатты жұмыс жасады? Жауабы A. To become a civil engineer. Құрылыс инженері болу үшін. 3. What is the purpose of the Dream Big film? Биік арманда фильмінің мақсаты қандай? Жауабы C болады. To show the importance of engineering in finding solutions to problems. Мәселелерді шешуде инженерліктің маңызын көрсету. Exercise 4. 4-ші жаттығу. Read the box, then complete the sentences. Бірінші сіздерде кестенің ішінде берілген фразалық етістіктерді оқимыз және солармен сөйлемдерді толықтыратын боламыз. Give етістігімен сіздерге фразалар берілген. Give дегеніміз жалпы өзі беру деп аударылады. Ал егерде give away болса, ол сыйға беру деп аударылады. Give back қайтару. Give in тапсыру, өткізу. Give out тарату. Give off шығару, бөлу. Мысалы, жарық шығару, оттегі шығару, бөлу деген сияқты мағынада. Енді 4-ші жаттығуды орындайтын боламыз. 1. Can you please give away these leaflets about raising money for the poor? Кедейлерге ақша көбейту туралы осы парақшаларды сыйға бересіз бе? 2. Маржан, can you give back the pencil you borrowed yesterday? Маржан, кеше алған қаламыңды маған қайтарып бересің бе? 3. I gave in my project last week. Мен алдыңғы аптада өз жобамды тапсырдым. 4. Plants give off lots of oxygen. Өсімдіктер көп оттегі бөліп шығарады. 5. Farida is giving out her old clothing to a charity shop. Фарида өзінің ескі киімдерін қайырымдылық дүкеніне беріп жатыр. Exercise 5. 5-ші жаттығуға өтеміз. Ask and answer questions about the text in exercise 2 in pairs. 2-ші жаттығудағы мәтінге байланысты сұрақтарды қойып, оған өздеріңіз жауап беру керексіздер. Мысалы, сіздерде мына жерде сұрақ қойған. When did the ASCE Foundation release Dream Big? Қай жылы Америка фонды Биік арманда фильмін шығарды дейді. 2017-де шығарды. Дәл осылай қазір мысалдағыдай етіп, сұрақтар құрастырып және оған жауап беретін боламыз. When was a huge earthquake in Turkey? In 1999. How old was Menzer Pehlivan when this happened? 13 years old. What did her teachers say her? They said that only men could be engineers. Who made the film? American Society of Civil Engineers. What's the purpose of the film? To inspire young people to consider a career in civil engineering to change the world. Exercise 6. 6-ші жаттығуда сіздерге listening, тыңдалым, бұны мектепте мұғалімдеріңіз тыңдатуы қажет. Exercise 7. 7-ші жаттығу. Write a short email to your English pen friend telling him, her about the Dream Big film. Explain what impressed you and suggest that she see it. 7-ші жаттығуға өтетін боламыз. Ағылшын досыңа Биік арманда фильмі туралы айтып, қысқаша хат жаз. Сені не таңғалдырғанын айт және оған фильмді көруді ұсын. Былай жазсаңыздар болады. Hi Suzy, how are you? Recently, I've watched
a great film. It's called Dream Big. I want to share with you my impression from the film. It's about the smart ways that civil engineers find solutions to problems people in the world face every day. The film was made by the American Society of Civil Engineers. It's an amazing film. I am sure it will inspire you to become an engineer. I recommend you to watch this film. Next page 12. 12-ші бетке өтеміз. Exercise 1. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. I'd like to find out about volunteering for your organization. Сіздердің ұйымдарыңызға ерікті болу туралы білейін деп едім. Volunteering яғни ерікті болу немесе волонтер болу. What equipment do I need? Маған қандай құралдар керек? How do I sign up? Қалай тіркелемін? Can you tell me about your next event? Келесі шараңыз туралы айтып бересіз бе? That sounds great. I'd like to take part. Тамаша, қатысқым келеді. Exercise 2, екінші жаттығу. The sentences in exercise 1 are from the dialogue below. What do you think the dialogue is about? Listen and read to find out. Жаңағы бірінші жаттығудағы сөйлемдер мына диалогтан алынған. Диалог не туралы деп ойлайсың? Білу үшін тыңда және оқы. Диалогты оқимыз. Good morning, protect the earth. Қайырлы таң, жерді қорғау. Oh, hello, I'd like to find out about volunteering for your organization. Сәлеметсіз бе, сіздің ұйымға ерікті болу туралы білейін деп едім. Oh, great, we hold regular conservation days on Sundays. The work includes building habitats for wildlife and clearing footpaths for walkers. Тамаша, біз тұрақты түрде табиғатты қорғау күндерін әр жексенбіде ұйымдастырамыз. Жұмыстың ішіне жабайы жануарларға арналған мекендер салу мен жаяу жүргіншілердің жолын тазалау кіреді. It sounds good, so if I become a volunteer, what should I expect? Жақсы екен, егер мен ерікті болсам, не күтуім керек? Well, it can be very hard work, but you don't need any experience. You should be physically fit though. Жұмыс өте ауыр, алайда ешқандай тәжірибені қажет етпейді. Дегенмен физикалық тұрғыда шыныққан болуың керек. What equipment do I need? Қандай құралдар қажет? We supply gloves and tools, but you need good boots and waterproof clothing. Біз қолғап құралдарды береміз, бірақ сізге жақсы аяқ киім мен су өткізбейтін киім керек. How do I sign up? Қалай тіркелуге болады? You can register online or come to the office. Онлайн түрде немесе офиске келіп тіркеле аласыз. Okay, can you tell me about your next event? Жарайды. Келесі шараңыз туралы айтып бересіз бе? Certainly, this Sunday our volunteers will be planting trees at Harwood Forest. Әрине, осы жексенбіде біздің еріктілер Харвуд орманында ағаштар егеді. That sounds great. I'd like to take part. Тамаша, қатысқым келеді. Great, see you then. Керемет, сонда көріскенше. Бұл диалог не туралы? This dialogue is about being a volunteer. Бұл диалог волонтер болу туралы. Exercise 3. Find similar sentences in the dialogue that mean. Үшінші жаттығу мәтіннен мына мағынаны білдіретін сөйлемдерді тап. Do I need to bring anything? What equipment do I need болады? You have to be in good condition. You should be physically fit. Болады. I'm interested in volunteering. I'd like to find out about volunteering. Болады. How can I register? How do I sign up?